батыр бұлла күшті, бір үйге бір жорықта тура түсті. Күйеуі сапарда екен жалғыз әйел, әйгілі қонағына құрра күшті. Көсіліп көкжал көзін ілді дейді, қара түн құпияны білдірмейді. Олжабай шырт ұйқыда жатқан кезде, қойнына әйел келіп кірді дейді. Олжабай от пен судан саспап еді, ордалы онсан қолдан қашпап еді. Аузына кірер болса жыланның да, тісімен басын қыршып тастар еді. Жан көзі перім әлде албастым ма деп ойлап аңтарылды алғашқыда. Қазақта қандай қатын бүйтуші еді, ақылдан әлде байғұс алжастынбай. Деді әйел перзентсіздік тарттым зарын, белбеуге түйіп келдім беттің арын. Байымды қубас деген сөз батады, мен қайтып қарыстырам жұрттың жағын. Ередің бұл сырымды жай алмассың, қарынды қатын болсам қарабассың. Дәметіп келіп тұрмын аруағыңнан, бізден бір оғын қызды аямассың. Жалаңаш жата кетті ұзынынан, қараши қайнап кетті қызуынан. Қиын-ау қайраттерге қалыс қалу, жалғанның бір ғажайып қызығынан. Ол айтты Құдай білер мұратыңды, жаяды рақым қылса қанатыңды. Жолыма бір жоғалғы болады-ау деп, серт қылған бұлғамауға болатын деп. Намысын азаматтың жерге таптап, кетпекпін қалай ғана дәмнен аттап. Шын болса менде бары бердім саған, еріңмен қауыша бер жүзбен аппақ. Қазаққа қызықтан да ұят артып, кіндіктен төмен қарай қия тартып. Бір сипап алақанмен жүре берді, қалды әйел құс төсекті бойы балқып. Өртініп өмір ұқсап ертегіге, қуанды шөп шыққандай өртеңіне. Қонағым Құдай ақы ұл берді деп, бозқасқа айтып шалды ертеңіне. Құдайым берер болды тілеуденді, бейбақтар үміттеніп күлдер болды. Олжабай атап кеткен лепес бала, өркендеп өсіп өніп бір ел болды. Замана уақыт өтіп өзгеріпті, бұрынғы кейінгіге сөз болыпты. Олжабай немересі арыстанбай, бір күні бір топ жауға кез болыпты. Ай-шай жоқ дабыл қағып даңғарадай, бір топ қазақ соғысыпты айдалада. Тұлпардың түйе
тұяғынан от ұшқындап шаң тозаң бұрқырапты айналаға. Қиқулап бірін-бірі жыға алмайды, талдырып талмау жерден нұр алмайды. Бұлар да Олжабай деп қиқуласа, олар да Олжабайлап ұрандайды. Олжабай орта жүздің ұран екен, ерліктің өшпейтін шамшырақ екен. Кім бұрын Олжабайдың атын айтса, аруағы соны қолдап тұрады екен. Олжабай, Олжабай деп шапқан адам, жасанған жауды жалғыз жығады екен. Әрқайсы өз асығын алшы көріп, салса да күш қайратын бар шіреніп. Бір-бірін жеңіс алмай титықтады, Олжабай Олжабайға қарсы келіп. Соғыс, сойыл соғыс күн батарда, титықтап келеді енді тіл қатарға. Қоржыннан алтын малта бөлісіп жеп, серт қылды қасқылмауға бұл сапарда. Сөйледі арыстанбай ерге бірсін, уағданы бұзған адам жерге кірсін. Мен болсам өз атамның атын айттым, шабатын Олжабайлап сендер кімсің? Шайқаста қаһарланған жыны буып, жаулардың ең үлкені суырылып. Әйел мен Олжабайдың әңгімесін сөйледі шешен тілмен ұғындырып. Біздің анашымыз, ананы ардақтаған алашымыз. Хан келді менің атым өркен жайған, біз лепес Олжабайдың баласымыз. Батырдың батасынан туғандаймыз, ерлікке белімізді буғандаймыз. Олжабай сенің датаң, менің датам, сыйынып аруағына ұрандаймыз. Соғысып күні бойы аман қалған, сонымен дұшпандығы тәмамдалған. Қос батыр құшақтасты бауырмыз деп, жаралған бір қаннан бір жаннан. Қаһарман күркіреген пілдей болған, шуақты көңілдері күндей болған. Айналдым аруағынан аталардың, қазақтың баласына бірдей болған. Алаштың Құдай сүйген ұлдары деп, жан білмес жаратқанның жұмбағы деп. Жылан қыз жасық жырды ұнатпаймын, тұрады батырларды жырлағым келіп.